Тәуелсіздіктің торқалы тойы қарсаңында қаланың қорғаныс істер жөніндегі басқармасына тамаша тарту. Әскери комиссариатқа жаңа ғимарат салынатын болды. Аталған мекемеге арнайы бас сұққан қала әкімі Ғабидолла Әбдірахымов осылай деді. Шағын аудан аумағынан 1 гектар жер бөлінген, қазіргі таңда оның нобайы дайын. Қала басшысы мереке құрметіне орай мекеме қызметкерлеріне жаңа Нива автокөлігінің кілтін табыс етті. Жасалып жатқан жағдай мемлекетімізде әскери күштерге ерекше көңіл бөлінетін көрсетті. Шаһар басшысы ел егемендігін мәңгілік етуде бұл құрылымның да қызметі құзырлы маңызды екенін айтады. Мен ойлаймын, әрбір біздің жігіттер үшін армияға шақырылып жатқан әскери қызмет осы сіздердің ғимараттарыңыздан басталады. Сондықтан бұл өте мемлекеттік маңызы бар іс-шара болады. Сонымен қатар бүгін мынау мерекенің аясында мынау біздің Шымкент қаласының әкімдігінің атынан сіздерге мынау Нива автокөлігін сыйлық ретінде сіздерге ұсынғым келіп отыр.